Павлодар облысында үш ауысымды мектеп мәселесі толық шешіледі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев аймаққа сапар кезінде алдағы 3 жылда 10 мектеп салуға тапсырма берген болатын. Бұл жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында іске аспақ. Республикалық бюджеттен аймақ мектептерін жөндеуге қаржы беріліп жатыр. Биылдың өзінде заманауи мектеп бағдарламасы бойынша 9 миллиардтан астам қаржы игеріліп, 46 мектеп жөнделді. Бірақ шешілмеген мәселе әлі де бар. Апаттық жағдайда мектептер жоқ, бірақ 3 ауысымда оқитын 8 мектебіміз бар. Барлық 8 мектептер Павлодар қаласында орналасқан. Бүгінгі күні оқушылардың оқу орны тапшылығы 7 мыңнан асады. Мәселе алдағы 3 жылда түбегейлі шешіледі. Аймаққа сапарында президент өңірде 10 мектеп салынатынын айтты. Жайлы мектеп ұлттық жобасынан бөлек ғылыми қызметкерлерге мейлінше көмек беріледі. Жас ғалым жобасы аясында 1000 грант бөлініп, халықаралық ғылыми орталықтарында тағылымдамадан өту үшін ғалымдарға 500 грант қарастырылады. Ғылым саласын қаржыландыру жүйесі жетілдіріледі. Шорманның мұсасы, Мәшһүр Жүсіп Көпеев, Бұхар Жырау біздің өңірден болғандықтан жаңағы оқушылардың білімге деген бүкіл жан дүниелері мен білімді қалағандықтарынан сол жалғастық, сол сабақтастық бүгінде біздің өңірде жаңағы білімнің алдыңғы қатарда екендігін. Сосын кейін білекті бірді жығады, білімді мыңды жығады ғой. Осы жағынан жаңағы Павлодар өңірі білімді ары қарай дамыту керек, қолға ұстау керек дегенді біз президенттің аузынан естідік. Білім мен ғылымның ордасы болған өлкеде сапа төмендемеуі керек. Елімізде білім культі бір жола орныққан кезде ғана әділетті Қазақстан құру мақсатына толық жетеді, деді президент. Павлодар облысының командасы, интеллектуалдық командасы республика бойынша осы 2000 жылдардан бастап бірінші орында жеңіп келеді. Жалпы алатын болсақ, пән олимпиадасы бойынша біздің жаңағы оқушылар халықаралық деңгейдегі жетістіктері бар, өте көп. Мысал айтатын болсақ, Қуат Есен, Ахметов Қайрат секілді бұл жаңағы сергек бағдарламасын ойлап тапқан жігіттердің бірі. Қуат Ахметов қазіргі Microsoft фирмасында жұмыс қызмет өтеді. Бала болашағы орта білім беру сапасына тікелей байланысты. Ал ғылымның дамуы барлық салаға күш береді. Президенттің қазіргі ұрпақты ілім білімге ұмтылуға, жаңашылдыққа жақын болуға үндеуі сондықтан. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.